алейкум, құрметті көрермендер спорт арнасының бүгінгі қонаға, мүгедектер спорт түрлерінен мемлекеттік жаттықтырушысы айдын анапин айдын жұматылы студиямызға қош келдіңіз рахмет сәлеметсіздер енді әуелде біздің еліміздегі ұлттық құрама жайлы паралимпиада ә, паралимпиадашыларымыз жайлы аз кем ақпарат берегетейік. еліміздің паралимпиадашылары халықаралық жарыстарда қай жылдан бастап өнер көрсете бастады ұлттық ұлттық құрама командамыз жазғы паралимпиадалық спорт түрлері бойынша 2000 мыңыншы паралимпиада ойындарында афина греция елінде өткен ойындарға қатысты ал қысқы спорт түрлері бойынша бізде ең бірінші 94 жылы лили Хамберде өткен қысқы паралимпиада ойындарына қатысты содан бастап дәстүр бойынша жылда әр паралимпиада ойындарына жазғы да қысқы да ойындарға қатысу үстіндеміз біз енді біздің паралимпиадашыларымыз жаһандық додалардан үзбей қатысып келе жатқандығы жайлы біз қазспорт арнасы да көрермендеріне әрдайым ақпарат беріп отырады азия ойындары біраз уақыт бұрын ғана енді алда пара азия ойындарын көрермендер тағатсыздана күтуде біздің еліміздің құраманың дайындығы қалай жаттығу жиындары қай жерде өтті сол туралы ақпарат бере кетсеңіз ұлттық құрама командамыздың дайындығы жоспар бойынша ә, мәдениет спорт министрлігі арқасында ұлттық паралимпиада комитетінің арқасында барлық жоспарлар ә, жоспарлағы оқу жаттығу жиындар үздіксіз өтіп жатыр соңғы оқу жаттығу жиындарымыз қазір ең көп көбісі көп спорт түрлері алматы қаласында оларды айта кетсек жеңіл атлетика дзюдо пауэрлифтинг, үстел теннисі оқ ату спорт түрлері қазіргі уақытта соңғы оқу жаттығу жиындарын алматы қаласында өткізіп жатыр ал жүзу спорт түріміз ол бізде қазір ең басты спорт түріміз деп айтуға ол спорт қазіргі уақытта тараз қаласында оқу жаттығу жиында ә, жоспар жос бойынша бапкерлердің ә, бапкерлер спортшылар барлық қажетті құрал жабдықтармен ә, спорттық инвентарь деп айтаймыз ғой барлық спорттық экипировкамен барлығы жабдықталды бәрі, бәрі жоспар бойынша түсінікті енді алдағы Паразия ойындарынан қанша жүлде күтуіміз керек ә, ең басты біз паразия ойындарында 2010 жылдан бастап қатысып келе жатырмыз солардың бірі екі мың оныншы жылы гуанжоу қытай елінде өткен пара азия ойындарында біздің ұлттық құрама командамыз екі күміс бес қола медаль иеленіп жиырма үшінші орынға жалпы ұлт... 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 командалық жиырма үшінші орынға табан тіредік екі мың он төртінші жылы инчхон корея елінде өткен екінші параазиада ойындарында ұлттық құрама командамыз жеті алтын алты күміс және он бес қола медальмен он бірінші орынға табан тіредік әрине осы джакарте елінде жакарта индонезия елінде өтетін паразия ойындарында біз бұдан көп жүлде күтеміз және де жоспар бойынша алғашқы сегіздікке кіреміз деген жоспарымыз бар команда сапында қанша спортшы бар және джакарта елінде делегациямыздың саны қандай кен? Ә, жалпы делегацияның саны қазір 182 адам соның ішінде тоқсан екі спортшымыз бар олар тоғыз спорт түрі бойынша бақ сынайды спорт түрлеріне тоқтала кетсем ол бірінші жүзу жеңіл атлетика пауэрлифтинг үстел теннисі дзюдо отырып ойнау волейбол садақ ату оқ ату және шахмат спорт түрі алдыңғы он төртінші жылғы параазиа ойындарында бізде тоғыз спорт түріне қатысқан болатынбыз бірақ тоғызыншы спорт түрі ол кезде арбамен билеу спорт түрі болатын осы джакарта ә, елінде өтетін индонезия елінде өтетін та, паразия ойындарында арбамен билеудің орнына шахмат спорт түрін бізде қазір шахматтан ұлттық құрама командамыз үш адам үш спортшымыз қатысады жақсы нәтиже күтеді деп үміттенеміз сары ойындарында ашылу салтанатында еліміздің көк байрағын кім алып шығады және бұл спортшы бізге таныс па сол туралы айта әрине бұл спортшы ол бұрыннан келе жатқан өте нәтижелі спортшымыз ол жүзу спорт түрінен астана қаласының спортшысы ануар ахметов болып ануар ахметовке табысталады ануар ахметовке тоқтала кетсек 93 үшінші жылғы спортшымыз екі мың он өткен рио елінде рио бразилия елінде өткен паралимпиада ойындарында төртінші орын иеленген болатын осының алдыда бұның үздік нәтижелерінің бірі ол екі мың өткен шотландия елінде әлем чемпионатында қола жүлдеге иеленді және де екі мың жылы мексика елінде өткен әлем чемпионатында күміс жүлде иеленген болатын және де қоса, кет, қоса айта кетсек ол 2014-шылы паразия жылы ойындарында бес дүркін жеңімпаз болған ол спортшы ануар ахметов енді ануардан биылғы жарыста да біз тек қана жеңіс күтеміз енді 2016 мың жылғы рио олимпиадасынан кейін рио паралимпиадасында біздің спортшыларымыз жақсы нәтиже көрсетті және бұл жарыстан кейін біздің тек қана біздің елімізде емес жалпы еуразия кеңістігінде ә, паралимпиада қозғалысына қандай да бір тың серпін кірген сияқты біздің елімізде қандай жаңалықтар орын алды қандай ә, жаңашылдықтар орын алды сол туралы азгім ақпарат бере кетсеңіз рұқсат етсіздер бірінші рио олимпиадасының нәтижелерін айта кетейін рио паралимпиадасында біздің спортшыларымыз бір алтын бір күміс иеленді бұл деген бұл паралимпиада ойындары біздің қазақстан үшін өте жүлделі жарыстардың бірі болды олардың ішінде ә, алтын жүлде иеленген жамбыл облысының спортшысы габидуллина зүльфия жүзу спорт түрінен және де алматы облысының спортшысы қошыбаева раушан пауэрлифтинг спорт түрінен күміс медаль иеленді ал ә, осы рио паралимпиада ойындарынан кейін айта кетсек ә, біздің паралимпиада спорт түрін олимпиадалық спорт түріне теңестірілді яғни қаржылық жағдайын бірінші орынға пара олимпиадалық спорт түрлері бойынша екі жүз елу мың доллары берілсе біздің паралимпиадалық спорт түрлеріне де тура солай теңестірілді сонымен қатар 2018 мың он жылы осы жазда астана қаласында тұңғыш паралимпиадалық орталық ашылды осы паралимпиадалық орталық ол Ө, барлық спорт емес атаулы атап өтсем дзюдо пауэрлифтинг голболл отырып ойнау волейбол үстел теннисі өте, ә, спорт түрлеріне өте керемет жабдықталған бұл спорт паралимпиадалық орталықты ә, жасау барысында шетелден специалисттер шақырылды ә, шақы, шақырылды және бүкіл халықаралық ә, ә, талаптарға сәйкес осы ғимаратымыз салынды жалпы рио олимпиадасынан кейін біздің еліміздің паралимпиадашылары алтын жүлде Қысқа олимпиадада біздің спортшыларымыз қол жеткізе алмаған нәтижеге біздің паралимпиадашыларымыз қол жеткізіп александр калядиннің өзі о, біздің қысқы спорт түрлерінде ең маңызды жүлделердің бірі алтын жүлдені қоржынға салды биылғы азия ойындарында нәтижеміз тоғызыншы орын болса пара спортшыларымыз бұл нәтижені басы өте оза екен қалай ойлайсыз енді жоспар бойынша алғаш сегіздікке кіру болғандықтан әзірге жоспар сол ал қысқы паралимпиадалық спорт түріне тоқтала кетсем ә, ең бірінші тоқсан төртінші жылы лили хаммерда любовь воробьева шығыс қазақстан облысының тумасы күміс медаль иеленген болатын содан қазір міне 2018 мың он сегізінші алғашқы алтын медальді қостанай облысының спортшысы колядин александр сыйлады сонымен қатар Ө, осы пенчен қысқы паралимпиадасы біз үшін өте жүлдері болды себебі ә, атаулы ата, айта кетсем ерліс александр солтүстік қазақстан облысының спортшысы төртінші орын және алтыншы орын алды өте жас спортшы келесі қысқы паралимпиада ойындарында жүлдеге иеленеді деген жосп, жоспарымыз бар көрермендерге ә, түсініктірек болу үшін азия ойындарының азия ойындарынан негізгі ерекшелігі қандай айырмашылығы қай Ө, бұл пара азия ойындарына ө, спортшылар қатысуға рұқсат алу үшін ол квалификацион требование нормативтер болады өздерінің соларды орындау міндетті және де басқа ешқандай айырмашылық бар деп айтпас едім себебі барлық спорт түрлері бойын, спорт түрлері олимпиадалық халықаралық федерация деді ғой соның ережесіне сай жарыстар өтеді Келі өте сұраққа көрсек, жалпы ұлттық құраманың ә, намысын қорғап жүгін танымал спортшыларға тоқтала кетсек зульфия ғабидуллина түсінікті тараз қаласының намысын қорғап жүрген тараз жамбыл облысының жарық жұлдызы деп айтуға болады бүгінде әлем чемпионаттарынан әрдайым жүлдемен оралып жүр бұнымен қоса зульфия сынды біздің еліміздің абыройын асқақтатып жүрген қандай спортшылар бар екен әр спорт түрінен бізде ұлттық құрамада тоғыз спорт түрінен қатысамыз сол тоғыз спорт түрінен біздің өзіміздің үздіктеріміз әрине бар оны айта ол, жүзуге габидуллина зульфия ануар ахметов ержан салимгереев ли дмитрий киинов сергей барлық спорт спортшыларымыз жүзуден және басқа да спорт түрлерінен ол бізде ең үздік спортшылар болып саналады соның ішінен және де қосым келет қойшыбаева раушан паралимпиада ойындарының күміс жүлдегері сосын дзюдо спорт түрінен сариев ануар бізде паралимпиада жазғы рио қаласында өткен жазғы паралимпиада ойындарының қатысушысы әлем кубогының жүлдегері азия ойындарының жүлдегері ә... және жеңіл атлетикадан бізде жақсы спортшыларымыз бар олардың ішінде салимов ислам қалқаев аманат паралимпиада ойындарының қатысушысы мансұрбаев равиль спортшылар көп спортшылар көп олардан да болашақта зульфия ғабидууллина сияқты олимпиада чемпиондары шығады дейсіз әрине енді біздің елімізде мынандай сұрақ көршілес өзбек елінің тәжірибесіне жүгінсек қандай да бір заңға өзгеріс енгеннен бастап бұл елдің атынан легионерлер өнер көрсете бастады біздің қазақстанның намысын қорғап жүрген спортшылардың арасында легионерлар бар ма? және алдағы азия ойындарында қазақстан жүз пайыз тек қазақстандық спортшылармен барады деген қандай да бір ақпарат бар ма ә, біздің ұлттық құрама команда жүз пайыз өзіміздің қазақстанның спортшылары ешқандай легионер ешқандай қажеттпаймыз себебі біздің өзіміздің мемлекеттің спортшылары өте мықты және сенеміз үлкен нәтиже көрсететіндеріне сары құрлық кейін алда жарыстар бар енді бұл жарыста алға қойған басты мақсат жүлдемен қатар ол әрине токио олимпиадасына жолдама алу әрине осы паразияда ойындарының нәтижесі бойынша бұл токиоға да токио олимпиадасына қатысу үшін біркелкі нормативтерді орындау қажет соның ішінде осы паразияда ойындарына міндетті түрде қатысу және ә, нәтижені орындау норматив әне, соны орындау міндетті түрде осыған байланысты осы параозида ойындарынан кейін бізде ә, биыл Қара, қараша айында португалия елінде парадзюдодан әлем чемпионаты өтеді ә, осы бізде ұлттық құрамамыз қазір парадзюдо спортынан жеті спортшы ба барамыз сол жеті спортшымыз ә, джакарто пара азия ойындарынан кейін әлем чемпионатына дайындық, дайындықтарын бастайды сонымен қатар ә, биыл бізде парадзюдо бойынша қоса кетейін алғашқы әлем кубогы өтті атырау қаласында ол әлем кубогымыз бізде осы токио паралимпиада ойындарына ұпай беретін әлем кубоктарының бірі болып саналады әлем кубогына 19 мемлекеттен 150-ден астам спортшы қатысты әлем кубокта ә, қазақстан құрамасы үш қола медаль иеленді сол өзіміздің ұлттық құрама команданың спортшылары осы медаль иеленгендер қазір жайкарта ә, паразия ойындарына қатысады айдын мырза әрбір салада қандай да бір түйткілді мәселелер болатыны түсінікті паралимпиада қозғалысын дамуында біздің елімізде әлі де қандай мүмкін мәселелер бар бапкерлер жетіспеушілігі немесе өңірлерде ә, шағын аудан ауылдарда ә, арнайы құрал жабдықтардың ә, жетіспеушілігі мәселелер бұндай ә, проблемалар бар ма және қандай да әлі де қолдау қажет болып тұр бұл салаға ә, паралимпиадалық қозғалыс қазақстанда деп айтсақ барлық облыстарда қазір барлық спорттық ғимараттарын паралимпиадалық спортшыларға байланысты реконструкция дейді жүргізіп жатыр ең бірінші айта кетсем мысалы ақтөбе облысын бөлек айтқым келіп тұр себебі барлық паралимпиадалық спортшыларына барлық спорттық ғимараттар қолайлы бассейндары керемет спортшыларға арнайы халықаралық ережеге сай спортшылар арбадағы спортшыларымыз өздері өз еркідерімен кіріп жаттығуларын жасап шығалады. алады сонымен қатар бізде қазір атырау облысымыз өте жақсы қолдау көрсетіп жатыр паралимпиадалық спортшыларымызға проблемалар бар әрине кейбір облыс аймақтарда спорттық ғимараттарға біздің паралимпиадашылар кіре алмайды өз еркімен оларға рұқсат бермейді кейбіреуінде пандустар жоқ сол себепті қазір барлық аймақтармен жұмыс жүргізіліп жатыр барлығы қолдау көрсетіп жатыр ақырындап жөндеу жүн үстінде ғимараттарын. айдын мырза сөзіңізге қарағанда батыс қазақстанда паралимпиада қозғалысы ерекше қарқынмен дамып жатыр басқа өңірлерге бұл жаңашылдық әлі де келе қоймаған сияқты ма әлде батыс қазақстан облысы бұрыннан ә, бұл паралимпиада қозғалысын қолдауға кірісіп пе еді ә, батыс қазақстан облысы шынымен осы қазіргі уақытта ең жақсы даму үстінде паралимпиадалық спорт түрлері барлық ғимараттар спортшылардың жағдайларын жасау жақсы ә, олар ә, алдыңғы жылы 2017 мың жылы айтып өтсем атырау қаласында бізде жазғы спартакиада ойындары өтті ә, спартакиада ойындарың өтер алдында біз тексеріс бойынша барлық ғимараттарға Ә, тексердік барлық ғимараттарды сол кезде кейбір спорттық ғимараттардың сол пандустары болмады дәретханалардың ә.. есіктері талапқа сай емес қа болды сонымен қатар сол уақытта облыс басқармасының арқасында әкімшіліктің арқасында барлық спорттық ғимараттардың барлығы жөндеуге жөнделді жөнделіп қазіргі уақытта әр спорттық ғимарат біздің параспортшыларымызға Ә, қолайлы сонымен қатар басқа аймақтарды айтып өтсем ә, жақсы даму үстінде бізде астана қаласы қазір енді дамиды деген үміттеміз өйткені паралимпиадалық орталық ашылды бұл паралимпиадалық орталық астана қаласының спортшылары ғана емес барлық қазақстан оқу қазақстан ұлттық құрама командасының бәрін оқу жаттығу жиындары өтіп жатыр ә, сонымен қатар бізде оңтүстік қазақстан солтүстік қазақстан проблемалар бар бірақ ол проблемалар ақырындап шешіліп жатыр жалпы біздің ә, еліміздің намысын қорғап жүрген паралимпиадашыларға мемлекет тарапынан қандай қолдау көрсетілуде ұлттық құрама команданың ең бірінші оларды жалақыға отырғызады бізде ә, спорттық даму дирекциясы бар сол қазақстан ұлттық құрамасының бірінші нөмірлері деді ғой солардың барлығы бізде жалақыда сонымен қатар олар өздерінің аймақтарында стипендия әкімдік стипендиялары облыстық басқармасы стипендияларынан ө, стипендиялары бар сонымен қатар мәдение спорт министрлігінің арқасында қазір спортшылардың барлығы ұлттық құрама командамыз жылда бос уақыттары жоқ деп айтуға болады жарыс халықаралық жарыстарға барады келеді оқу жаттығу жиындары оқу жаттығу жиындарынан ары жарысқа кетеді үш жүз алпыс күндері айтқанда бәрі жоспар жоспарланып қойған айдын мырза бүгін студиямызға келіп сұхбат құрғаныңызға рахмет біздің ә, паралимпиадашыларымыз спортшыларымыз алдағы параазия ойындарында ел намысын ә, биіктен көрсетіп тек жоғары нәтижелер көрсетеді деген сеніміміз бар рахмет құрметті көрермендер бізге берілген уақыт осымен тәмәм келесі жүздескенше аман сау болыңыздар